есептеңіз. Берілген өрнектің мәнін есептеу керек. Есептің шарты тұр. 9 бөлу 3 көбейтілген жақшаның ішінде 1 қосу 1. Және әртүрлі 5 жауап ұсынылады. Бейнеролекті тоқтатып қойып, алдымен өздеріңіз шығарып көріңіздер. Шешуі. Алдымен амалдардың орындалу ретін еске түсіреміз. Ереже бойынша, егер арифметикалық өрнекте жақша болса, алдымен жақшаның ішіндегі амал орындалады. Сонымен бізде қосу амалы бірінші амал болады. Әрі қарай, егер басқа жақша болмаса, алдымен көбейтумен бөлу орындалады, содан кейін қосумен азайту орындалады. Егер көбейтумен бөлу қатар келсе, онда солдан оңға қарай орналасу ретімен орындалады. Олай болса, екінші бізде бөлу амалы орындалады. Үшінші көбейту амалы орындалады. Сонымен алдымен шашқан амалды орындаймыз. Бірге бірді қосамыз. 2 болады. Содан кейін екінші амал бөлу амалы. 9-ды 3-ке бөлеміз. 3 шығады. Келесі соңғы амалымыз көбейту амалы. Мына 3-ті 2-ге көбейтеміз. Нәтижесінде 6 шығады. Сонымен есептің жауабы Е пункті 6. Сонымен бүгінгі сабақта арифметикалық амалдардың орындалу ретін анықтауға берілген есептеуге арналған бір есепті толығымен талдадық. Сонымен егер өрнекте жақша болса, алдымен жақшаның ішіндегі амал орындалады. Одан кейін көбейтумен бөлу, соңында қосумен азайту орындалады. Егер көбейтумен бөлу қатар келсе, онда солдан оңға қарай тұрған ретімен орындалады. Сіздерге барлығы да түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Егер сұрақ болса, комментарийге жазыңыздар. Мен әдеттегідей әрбір сұраққа ұсыныс пікірге ескертуге, уақытымен және нақты жауап беруге тырысатын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет. Келесі кездескенше.